Сыр өңірінде жұмыс сапарымен жүрген мәжіліс депутаттары Жаңақорған ауданындағы күкірт қышқылы зауытына барды. Өндіріс орнының әлеуетімен танысып, жұмысшылармен кездесті. Бүгінде 300-ге жуық адамды тұрақты еңбекпен қамтып отырған СКЗЮ компаниясы аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуына сүбелі үлесін қосып келеді. Мұндағы жұмысшылардың дені жергілікті тұрғындар. Инновациялық технологиямен жабдықталған зауыт жылына 500 мың тоннаға жуық шикізат өндіруде. Халық қалаулылары өндіріс аумағын аралап, жұмыс процесімен танысты. Мұнан соң депутаттар еңбеккерлерге 2020 жылы күшіне енген заң нормаларын түсіндіріп мәлімет берді. Жаңадан қабылданған заңның нормалары, оның қолдану барысы, және әлеуметтік жағдайдағы жәрдемақы, балаларға жәрдемақы төлеу, арнайы жәрдемақы төлеу тәртіптері қызықтыратын.